Ибраев Аблайхан бүгінгі дебютант қызыл бұрышты өнер көрсететін болады. Көк бұрышта қазақстандық Исаков Алымбек. 4-1 жекпе-жегі бар кәсіпқой ММА-де әлдеқайда тәжірибелі. Кәсіпқой ММА жайлы айтатын болсақ, ал жалпы өзқой спортта тәжірибесі жеткілікті. Ибраев Аблайханның жекпе-жек сайысынан спорт шебері әлем чемпионатының жүлдегері деген атағы бар екен. Бұл шынымен де айтарлықтай жетістік әрине. Не қазір қашықтықта ұстап джебтен бастап отыр барлығын. Ибраев Аблайхан біртінде бастап отыр. Міне әзірше былай қашықтықтан қарсыласын түрткілеп жүріп осал тұстарын іздеуде. Ал нағыз кәсіпқой ретінде қазір Исаков Алымбекті көріңіздер, бірден ауыр соққылар жасай бастады. Бірақ шыны керек Алымбектен әлдеқайда жоғары қарқын күткен болатын. Міне біртіндеп октагонның ортасына да келе бастады. Әзірше екеуде орта салмақ жігіттер үшін жылдам көрінеді шыны керек. Әсіресе Ибраев Аблайхан. Міне лоу кикті қолдана бастады, бірақ Исаков Алымбектің соққылары ауыр екенін байқаған боларсыздар. Оу, ашық қалды, лоу кик жасаймын деп көріп қалды бұны Аблайхан. Сәтті қолдан алды. Екеуі де қазір бір-бірлерінің стильдерін қайталап жүрген сияқты көрінеді. Міне оу, джеп алмасу, бірақ сырт көзге Алымбектің соққысы ауыр көрінеді. Бірақ бұған Ибраев жылдамдықпен жауап береді. Оу, аяқпен байқау керек бұл жерде. Керемет. Иә, қалай дегенмен қандай соққың ауыр болса да бұл жерде жылдамдық өте маңызды рөл атқарады. Және әлдеқайда жылдам Ибраев Аблайхан қазір бір ғана соққымен жекпе-жекті аяқтап тастады. Байқасаңыздар, міне осылайша екінші жекпе-жек алғашқы раундта аяқталып отыр. Сонымен құрметті ханымдар мен мырзалар, бұл жекпе-жектің бірінші раундтың бірінші минуты мен 57 секундында техникалық нокаутпен жеңіске жеткен Аблайхан Ибраев